Сәлем, қалдарыңыз қалай, көңіл күйлеріңіз қалай? Жалпы кез келгеніңізде жетістікке жету үшін әр істің ананың мынаның басын шалмай ісім оңынан болсын дейтін болсаңыз, ең бірінші алтын ереже ойыңызда визуальды түрде, саналы түрде ойыңыздан бір рет айландырып алыңыз. Ойыңызда ол жақсы жұмыс деп негативті жері жоқ па, ол өтеді. Көп алысқа солмай кез келгеніңізді бастап кетіңіз. Одан күмәнданбаңыз. Әрқашан позитивті Б нүктесінде үлкен нәтиже шығатындығына сеніңіз. Сол сеніммен ары қарай жұмыс істей беріңіз. Сол кезде сіздің ісіңіз өнімді болады. Күліп жүріңіз. Шаршап кетсеңіз, жан жағыңызды жайпап, өзгенің мазасын алмаңыз. Демалыңыз, дем шығарыңыз. Демалыңыз, дем шығарыңыз. Жұмысыңызды жалғастырыңыз. Ісіңіз міндетті түрде өнетін болады. Және сіз өзгеден өте ерек адам екеніңізді, ерік жігеріңіздің мықты екендігін әрқашан өзіңізге дәлелдеңіз. Кішігірім іс бітірсеңіз де өзіңізге жарайсың, молодец деп арқаңыздан қағып отырыңыз. Өз-өзіңізді шабыттандыруды ұмытпаңыз. Сол кезде тағы қандай істер істесем екен деген ой санаңызда автоматты түрде жазыла береді. Сол тағы да бір ісіңіздің өнімді болуын, мен болашақта міндетті түрде ең жақсы өмірге, жақсы тіршілікке, жақсы дүниелерге лайықтымын деген өзіңізге баға қойып алыңыз. Ешқашан мен кедей өмірді, кедейшілікті, жетіспеушілікті болмай қалады деген нәрселерден, дүниелерден аулақпын. Менің істеген ісім міндетті түрде алға басады деген сенімді қойып алсаңыз, алға баса бересіз. Ендеше іске сәт, әр ісіңіздің берекесін берсін Алла. Бисмилля деп ештеңеден қорықпай, ойлап жүрген ойыңызды, арман мақсатыңызды алға жүзеге асырыңыз. Сіздің қолыңыздан келеді, міндетті түрде келеді. Сіздің қолыңыздан келмейтін іс сіздің ойыңызға келмейді. Сіздің ойыңызға келді ма, ол сіздің міндетті түрде қолыңыздан келеді. Кеш қалмаңыз, бүгін демей, ертең демей, дәл қазір бастаңыз.